Жерге тағын келе емлі езлар, тарихларға ойылып қолайылар, хатырлерді мәңгі соқланырлар, ветераннар ұзған донлы юллар. Бүгінгі күн тұныш болсын үшін, қызған мүше ғымырлерін, күшін, ұтқа кірген олар, қонын бірген, озат илді біз ешесін үшін. Рахмет сізге, батыр ветераннар, сақлап қолған үшін елебіз, мәңгілік дон сізге қохарманнар, тыныш болсын жир хәм көгібіз. Нешік яши бүгін ветераннар, түзелген мә суғыш яралары, көңілдерде бары тек бір тілек, қобынмасын ұтның яңалары. Біз суғы шөфетін көрмеген, қадірлілерімізді ұтқа ұзатмаған, үш пішмақлы хатлар олмаған, көңілімізді қатерелерден қом сарықмаған. Тек біз қатірлер. Әдіне районы Шәкенеш ауылында 80 яшілік оқ әбі еші. Олда суғышта қотнашмаған. Тек көп еллар сір болып қолған қатерелер шақиты болып үзгеленген. Мына мен бұл телевизор қашымнан кетпемейді. Телевизор нәрсе сөйлейді. Әтелерің әтмелеріне, ұставарлар әтелерінің тапмағанына. Олар хабарсыз юғалғанлар есімлігінде. Әні де, әбі де енді сұстанғы деп алжызылар енді олар. Шынлар сұстанғы деп алжаңа көрі, мен де шол жүрегімесіңнен енді шол сұстанғы. Қатерелер біт ауыр юксіман. Тыңлағанда да еңні басадылар. Хоқ сөз. Нәрселер білесіз, барсында сілеріз? Әтілер олар бары сұстанғырда ғана болған, мұннан кетке шында ғана болған олар. Сұстанғырдан шында қойсын үйлерді алып кеткерлер енді оларына, қойшы шәхәрлерді оларын білмейді енді. Шынан енді... Бұл қатлар шыннан язылған? Бұл әтікемнің қатлары, бұл қатлар шыннан келген қатлар сұстанғырдан. Надия әбей Сабиржанова ұзақ етіп сөйледі, башта юғалған әтесі, оннан келін болып түшкәш қойнанасы әбейсі көргеннәрін. Онда бір сөз, сұслонгер әфәті. Әтелерін жатқан дейлерін көрсем, Аллах тағыда мені көрсет шоны деп сұрады менде, мен Аллах тағыда. Шыңға көре бердің доларым еңі. Малайымны шында хылмәт етігеді беріп көрсетті бейді. Әйе, Надия әбі ғымыры бұйы іштіп яшаған сұслонгер жерлеріне барып, әрвақларға дұғаларын жеткіріп қойта. Мотор язылар жетті, сәндіғасылар қойтты, сиыршықлар келді сайрашып, кішілерінің әтілері қойтты, не қойтмалым менің әткейін. Міне олар бізіне юлға құзғатқан хатлар. Бізінігіне түгіл белгілі, енді көптен хәтті тарихқа көп үстемелер кірткен хатлар. Дәхшәтлі бүйік ватан соғышы еллары. Мұнда соғыш болмаған, шортлаулар да ештілмеген. Әмі бізнің қадірлілері біз башларын солған. Біз Мұры илінің сұслонгер бістесінде. Бұл ерлік бірдің атларда яман, яман аты шыққан деп әйтік. Еші деген вақытта мұнда бізнің соғышқа әзіленген солдатлары бізні аш тұтып, ауырларынан дауаламайынша, енді салқын орынларда тұтып, олар ауырып өлгеннер бекіпілер. Бекіпілер ауыр өлгеннер. Менім әтеймінен мұнда, бұл 41-ші еліні ауылдашылар білен ұл бекіп сейлі мүдірі әйткен уақытында көрдік енді біз.
Сусланинга куда-то там не сусланин сушь блин тигнирие. Уйсан саухайте крайкешкин с яролане Ленинград фронтнда болеп ладо курен икда паркишкишеп лентеши болеп. Жил силидрие, ну эс силидрие. Бик аурбуганлар аминда, бик укшаруганар. Нерсе ул суслангер. Бик ватан сугышы башлангаш 1941 елның июлінде тылдан иракта хазірге Марий Республикасындағы Суслонгердан 10 шақырым урман ішінде урнашқан лагер. Сугышқа кеткен болсалар шушынан тау сәлемет болып, олар не қадар бодырлықлар ішілеген бұрлайды. Олар мен шында сурхада бікрал менше мәрхум болалар. Мәбуни қадарлы бір ояныш шынды біздің ішінің бір тарихта бір Біз 2015 жылының апрелінде бірінші мәртебе келдік. Орша әтіне қарби комиссариятының қарби комиссары Алмаз Бұрхановның идеясы бұл дейінді бұл. Оның көршісінде біздің Бинур әбей ешеген еді. Оның ері мұнда Суслангерда өліп қала. Мұнда бізге сөйлеулері бойынша екі түрлі группа бұла. Біздің әнінің туған тиішлісін Хаким бабай мында жіберелер, оңа келгеш шинель кейдіртелер мында. Шынан, мен мұндан қойтқаштын, наласада ұл уақытта бір бабай исен сауы, сразы қойтқанда оның янына бардым. Ұл әйті, онда келгеш та шинель берген кішілер, бек бәхілі иделер, оларын сразы сұқушқа жіберділер әзілі. Бізні білініклар шекелі тұттылар, ондағы хикметін сілеп тірлік түгіл деп сіледі ұл бабай. Мен мақала яздым. Суслангер бағарда ол деп яздым мен ана, онан соң оны республиканың көп газеталары басты. Шында мен білгендерімді яздым, мен ұл дәрежеде қойта аз болыр деп ойламаған ем, ұл газеті басылып жақы шетіне таңғыра өнжетлігіндегінен тұрала, бізге бірем-бірем кішілер келе башлады, жылап келе. Суслангер 1943 елінің ноябіріне қадар ішіләген деп әйтілі. Тек бұ қаршылықлы. Шахитлар бар. Тылдан иракта хәзерге Суслонгердан 10 километр урман ішінде урнашқан булагерның вазифасы рус тілі болмаған халықны татарлар башқырт чувашларына рус тіліне үйрету һәм курсантлардан суғышқа пулеметчиклар, артиллеристлар, танкқа қоршы ота тұрған мылтықлылар, взводы командирлары әзірлеу була. Бұ үйренулеріне 10 мінгнәрше солдат өте. Хәзер біз Суслонгер бистәсіннен нәк мінә 8 шақырым ирақлықта нәк мінә шушы хәрбиләріне әзірләген лагер жерində басып тұрабыз. Мінә бұл поезд юлы. Ол Суслонгердан шушы лагерні тұташтырушы юл. Бұл бік торғына поезд юлы. Элек оннан кукушка деп аталған поезд юри тұрған болған. Үні ішін кукушка, шынки юл күкке таушын шығара тұрған болған. Әлігі юл күміш күлге қадар бара. Россия Федерациясы оборона министрлығының үзәк архивы көрсәткішләрі бойынша, суғыш елларында бұ станцияда 31-ші, 46-ші запас, әм 47-ші үйрену ұқшы дивизиялары, тоғын 2, 102, 105-ші гаубица артиллерия бригадылары ұрнаша. Мы находимся на территории военного лесхоза, на территории озера Серебряного, где с 41 по 46 год был учебный лагерь. Не лагерь военнопленных, как говорят, а учебный лагерь, где готовили, то есть на фронт. Но условия были очень тяжелые, это мы знаем из писем, которые писали отсюда своим родным. И как мы знаем, что родные приезжали сюда с котомками, это вот все только из писем. Вот. Но есть очевидцы. Очевидцы из Верхнего Услона Петров Вениамин, который он тоже рассказал, но он был в 43-м, то есть после приезда Ворошилова. Этне тоңы газетсы журналисты Сүрия Мингатина язмасыннан. Социаль шилтерлердегі көп шиғанақларда сырның халық комиссары Ворошилов келіп, тәртіпсіздіклер расланғаш ғайыплілер жазалана. Лагер шлеуден туқтай. Әміне Орша районының Наласа ауылында ғымыр етуші 90 яшын тұтырушы Ғазиз Әбей Сабиров 1943 елінің ноябірінде 6 ауылдашын білән бірге барып түштік Суслонгерға. 6 ой бойы суғышларға үйреттілер. Мылтық тұтып басуға үрдік. Ондағы халықның жафа шеккенін, ашқа интіккенін сүйлеп бітіре тұрған түгіл.
Ошарға 12 кішіні бірге ұтырталар еді. Үстелде қолай тәлінкелер, қазір ондылар еғінді. Бүгін де бұ ұрынларда әлі үзләну үшләрі олып барыла. Хәм бүгін қаттамына біз де топтық шул жерді. Военно-учебный лагерь возник в 41-м. Началась война 22 июня. А на этом месте был военный полигон. И здесь оставались где-то штук 15 разрушенных землянок. Ну и вот командование приняло решение здесь организовать учебный лагерь. И в сентябре забросили сюда новобранцев. Но так как осень 41-го была очень холодная, территория не была подготовлена, то начался, конечно, и тиф, и лихорадка. Были очень многие, говорят, из узбеков, из Узбекистана. А они приехали в халатах. Так что условия были тяжелые. Территория около 8 квадратных километров. То есть находились новобранцев от 30 до 100 тысяч. Но они менялись постоянно. Кто-то находился 2 недели, кто-то находился и полгода. Вот. Через этот лагерь прошли известные люди, которых мы только знаем, вот как известный кинорежиссер Станислав Ростоцкий. Он был здесь в октябре 42-м году. Вначале был здесь, а потом был в Сурке. Жизнь в этих лагерях была ужасающей. Я вот когда вспоминаю войну, так мне, несмотря на все остальное, фронт кажется просто домом, не домом отдыха, естественно, но замечательным местом. А эти места мне кажутся ужасными. В землянке, в которой должно было жить 100 человек, жило 300. Стекол, конечно, в землянках не было, мороз был до 20 градусов. Значит, количество вшей я не могу перечислить. Есть не давали вообще ничего. А ведь была герда солдатлардан кола, ишке килгәннәр дә булган. Не кызганыч, олар турында мәгълүматлар әз. Бик күп еллар сер булып сакланган тавышсыз гына, вакытсыз сүнгән язмышлар. Но мы смотрим по документам, что все-таки в этом лагере был еще маленький такой, как НКВДшный, то есть готовили в тыл врага диверсантов. А сейчас вот есть книжка Валентина Зобова «Сквозь ад», что здесь был еще и потом фильтрационный лагерь. 2015 года на бірінші мәртебе мұнда барып айтқаннан соң, біз Арша муниципаль исполнительный комитет бойынша шығардық постановление, хамин дешлу постановление, лен біз Арчаның педагогия клиентінің студентларын біркетіп қойдық. Ел сайын, мне, шул өзебізнің студентларымыз білен, мұнда келебіз. Ең мүхиме, біз неше мәртебеген әкелсек, да біз бір қашына дейін әхілерін қалдырмейбіз. Екі районымызға есәліп қарағанда 28 мінден артық біздің бабайларымыз, әбейлеріміз суғыш қырына шығып кетіп, мына енді қазір 74-ші жылы біз қарсы алабыз биік жеңудің, һәм енді мына шул яқты тұрмышыбыздың деп айтасым келеді. Шул 28 мыңнан көп бабайларыбыз соғышқа, мына шушы соғыс-лонгер аша кеткендер. Мында енді ана көбісі ярық, мына шушы соғыс-лонгерде түрлі себептерден ауыртулар, аштық арқасында, енді бұл жылы елебіздің самый ауыр уақыттар арқасында көп бабайыз мында есімсіз де жоғалған. Сусангер Аллах берсе келешекте ұнатылмас, һәм ул ұнатылырға тиешле үген. Мына биек жиңү көне алдыннан ел сайын шулай тирип яшьләрнең килүе ул инде эшнең дәвамы дип аталы. Бу зиратка урман ишендәге шыкырга күмелгән мәетләр соңрак күчереп җирләнә. 1950 еллардан башлап монда кеше күммиләр инде. Бу ябык зират. Мы молодое поколение помним, вечная память погибшим. Спасибо за победу. Ватаны сақлау қарбірінің бұрышы. Кім ватаны сақлап үлді, Құрани кәрімде де бар, Библияда да бар, олар шахидлер. Шахидлер олар. Орынлары жәннәтте болсын, біз дағы қылымында рухтарына шат. Лейсана Садырдзенова, татарлар, Мариэль Республикасы, Суслонгер, Этне районы. Шушы яқтан, шушы туфрақтан біз. Туған түбегі Мамадыш фронтқа 16151 улын ұзата. Шуларының 8893-і кире әйләніп қойтмай. Әлі ғафет, әр юртның ішігін шақыр.
Әлігі шешәкілер Мамадыш шәхәр үзәгінде ғадәти болмаған. Туған жеребізге 8 қохарман үстіріп берген Фатиха Әхмәдиева хайкәленә. Ұларым сұғыштан қойтмады, қойтты тек күт деген хатлары, үзіліп күтәм мен хәр таңны, ұларым әйләніп қойтқанына. Исмағил, Ибрахим, Мұқтасим, Мұхлисулла, Мәхсумжан, Ғабділбари, Мисбағыддин, Әғмәліддин, бір ананың 8 ұлы. Хәйкәлді аларының есімләрі алтын харифлер білән ойып язылған. 8 лашын бір ананың 8 шатлығы ол қойғысы. Соғыш қырында лашынларын ананың бекелген барлайсы. Шуан көрі хатларына еш жазған, әр хатында ерек алқыны, дұшманларын жегіп, бізін сүйіндіріп, қайта көрсен олымыз сау күйе. Өзі де шығышы білен Мамадыш түбәгінден болған язушы Шахинур Мұстафин Фатиха Әхмәдиеваға атап язылған күтті ана шығырын оқай. Әлігі ғайланың фажиғасын бүтін көңілі аша кешірген шәхіс ол. Ана хәйкәлінің барлыққа келуі. Фатиха Әхмәдиеваның есімін халыққа шығаруда турдан тура Шахинур Әхмәтсафаулы Мұстафин білен бәйлі. Бір заман мен туған яған қойтып келемін де, ғадаттағыша Қазаннан ұрта келімін ауылаша, тоғын ауылым арташыққа. Жүйін бейрәмі күніне, шу уақытты тоқтатты мені бүтіні ойламағанда, Ғабдұн абе Ибрахим тоқтатты. Шахнұр әлі бүгіне сен торда шеріп тұрғаны, бек көп жердәді әуесің де, бекіні көресің, ләкен біне бір нәрсен әсен өтіншім бар еді, біздің де бет. Ғойлә бізден 8 кіші кетіп 8 де халек болды бетті. Мен үшке қойнау сол сепкендей болды. Әм шунасын жүнсіз әмшек кірішті мен деп. Архивларда отыра ауыл халқы ердәмі білен материаллар топлай фото сүретлерін үзләп таба. Нәтижеде 8 бізәклі сүлгі деген қиссасы дүния көре. Мәскәуді Современник журналында басыла, Современная татарская проза китабында орынала. Сұңырақ Хәтір яқтысы деген китабында, ә оннан тағында байытылып, Батырлық қойтауазы деген китабына кіртілә. Мәқәлелерінің бірсі Мамадыш районының ұл шырдағы башлығы, Татарстан халық депутаты Әғзәм Саматұлы Ғұбайдуллин қолына да келіп іләге. Ол менің Татарстан шәһәрінде шыққан язманы оқығанда, һәйкәл керек анаға дегенне салтыратты мен. Һәйкәл нишлікті. Кімні сайларға скульптор етіп? Сонан менің якын достым бар енді, Әлфред абай Әмдірәшитов. Ол өзі жазушы кіші, 5-6 кітапта бір уақытта скульпторда. Шуның кандидатурасын топтадық, һәм шуға дәрежеде оңшылық келіп шықты. Хажға барған кебі киініп тұр, киінген, аппақ киімнен бұл, біздің Фатиха апа. Яулығын япқан жоқшылап, ашқынып қайтып келе бұлым бойынан, шулай дұрсаң ол һәйкәл. Қолында қыр шешәкләре, оларының суғыш яланларына сибілген қабірлеріне деп атап жиылған. Ә көкрегіне төпші ғулы Әғләміндиннің суғышшан дұсты алып қайтқан бош кеймін қысқан. Хәйкәл 1997 жылының 22 июнінде қойыла. Фатиха ана хәйкәлі символик. Ол аның істәлігіне, хәм суғышта оларын юғалтқан барлық миллет аналарына бағышлана. Ол 8 баланың қонат ярған туған жері, Орта Кермен ауылы. Ауылының бек даңлықлы кішілері, чүнкі 8 баласы болған үшінде жерінің пайлары да тұр келе, иманан жерлері, аларға байбат ешегендер, таза тұрмышта болар, яқшы ертілері да болайын де. Тегірменнер тұтқандар қатты әшінде ерек, даңлықлы кішілер болады, Фаттахыға бек атақлы енді. Хәм Фатиха пайынды тұқымалар тоқу ұстасы бола. Фатиха хәм Фәттах Әхмәдиевларының ұлы ұллары Исмағил білен Ибрахим Бүйік Ватан соғышы башланғанда енді гражданнар соғышында қатнашқан болалар. Әлігі дәхшәтлі күрәште Исмағилләрі хәләк бола. Бүйік Ватан соғышы башланғанша ғайләдә 8 баланың 2-сі генә ғайлә құрып үлгере. Соғыш уты қабынғаш бір туған Фәттаховлар бірдәм рәвештә үзләре теләп яу қырына китәләр. Төрле фронтларда, төрле ғәскәрләр сафында көрәшәләр. Мисбахыддин исемлесе үшүші була. Легендар капитан Гастайлы өрнегіндегі батырлық көрсәте. Хәрби задание өтеп қайтқанда самолетына от қапқаш, ұшқышын фашистларының техника сөстіне юнәлтті. Сегіз
Сегіз лошынны үстерген негіз біздің күннерге қадар соқланмаған. Ләкин бүгін Орта Кермен ауылында Фатиха Ахмадиеваның икенші ұлы Ибрахимның қызы Марзия Бекмурзина яшей. Иңелек мені шушу фото суретке ықтибар етігіз әлі. Фатиха әбесі алдында отырып тұрушы әлігі қылшық Марзия Пабула айында. Бүгін 90 яшын тұтырып келе, хаманда жетті, зихінлі. Беш уақыт намазымны да оқым, әлі уразада, яшим. Нәсіліні дұғада тұтушы кіші керек бетді ол. Әкөңіліні әбесі білен бәйлі қатерелерден ойрушы Әғмәліддин абысы білен болғаны терен ойылып қалған. Күрші әбенің інісі сұрушы тұрдыған ауыл ба. Ол соғыстан қойтқан, бұл қойтқан есіткес әбе бізге кірді әнеге жіберер баланы іплескеді. Мен бек сонда. Әбе әз құшақласып күрістілер. Не сүйлесіп отырғанда әбеге сүйледі ол, сұл күрші әбеге. Әйде еп ескіне жігітті, сенің ауылыны қызы, фатта қызды, әғам әлесімні дей, көкірегі біле қопланды дей. Сәлетлер беріпті, қияқтыққа көміп қалдырдықты. Міне соны ешеттім де әбеге қойтып әйттім. Әбе пердеден қорап, бірсі қойтыр әрі, бірсі қойтмеса қолмас деп. Әбе күтмейінді Әғмәл абайны әне сол көрші абай өлген деп әйтті дейді. Ертегісін бардық әбе білен. Сол солдатын құшақлап жылады әбе. Бірісін әйт олым, аларға дұғағына келек, мен көп тұрмам енді дейді әбе. Әғмәліддин Фәттахов пулемет амбразурысын көкірегі білен қоплап, Япония білен соғышының соңғы күнінде хәләк бұла. Фатиха Әхмәдиева 9 бала табып, шыларының 8-ден яу қырында юғалта. Бірден бір қызы ауыры бұла, енді ірі де көриесі бұла ұшақта. Әреге хәбер Фатиха ананы да ояқтан еға. 10 күн өткеш бақилыққа көше. Ә оныншы әлі ол оныгына қадірлі ғайле яткерлерін тапшырып қалдырырға үлгіре. Әпенің бұл гражданлар соғысынан қайтқан құрәні. Әпенің әланың бәлекей сандығы да бар, қазір мен аны сақларым, ұр уақытта жоқ бетенді. Әне соның ішінде сұсы құрәні е. Үш тілгісі әбенің өзінің мен абуля кеткен ол. Сұл бәлекей сандығы үндір тұтқалы есілі е. Әне соң ар сұсы құрәні салып, үш тілгіні салып берді мен әбі менің істәлігімді. Ол сүлгілерінің бірсін мен мында тұрмысқа шыққан сабан түйіне бердім. Бірсі Мамадышта, бірсі ауыл музейінданың. Уларына яткер етіп, она сүлгі шеккен сегіз бізәклі. Жаны бар шекілі ол сүлгінің бізәкләрі үзі өзәкіні. Әміне мұнсы Орта Кермен ауылының мәктеп музейі. Мың ярымнан артық экспонат шулық уақытта береді Фатиха анаға, хайманың балаларына бағышланған бөлік ішілей. Нешін сегіз бізәк? Чүнкі қар бізәк аның қар малайына бағышланған. Шоңа көрі сегіз бізәкілі сүлгі деген. Язмасы Шахынрал дүния көрді. Міне ол мұны үзіліп тапталарыны. Шыннан сағынды бұл процесс резонанс алды. Исәннәрінің қадірін, үлгеннәрінің қабірін біл. Ауылда Фатиха ананың қабірі қарауылы. Еліміз көпмі өзінің келешегін, егітлерінің қызларын жоғалтқан. Бұл ты тірендіргеш. Ол көпмі семьялар, көпмі қайғы, көпмі бәғатсізлік. Шолық мұнай Фатиха апаларына осақтаған көз алдына кетіріп, 8 бала тапқан, үстерген, ішінің 8-інде жоғалтқан. Ол біз 8 бала, көпмі семья, көпмі таған тұлмаған балалар, қызлар. Мен тілім, мұндай соғышлар біздің қабатланмасын әлбәтте. Біздің балаларымыз, біздің шыркішілері мұндай соғышларының мехнәтін көреген насип болмасын. Хәтер бізге керек. Бүгінгі күні біздің қадірін білер үшін. Мамадышның туған түбекіні үйрену музейінде да Фатиха ана білен бәйлі істәліклер соқлана. Хәм әйтірейдім мешулар орасында ең қадірлі ятқарлерінің, ең қадірлі әйбірлерінің бірсі болып Фатиха Ахмадиеваның Құрән китабы. Мұны меңа 2016 елні аның ұнығы Мәрзия опа топшырды. Аның сүйлеулері бойынша Фатиха Ахмадиева соғышқа зотқыннан соң 5 ел бойы міне шушы китабыны оқып, түннер бойы дұға қылып, өз оларының қойтқандарын күте. Сүйінішілі хабар да бар. Тізден шахарда оналар музейі ашылашақ. Бәйрәм құтлы болсын. Оналарының көзләрі бары тек сүйініштен ғына яшләнсін. Глия Садыйкова, Татарлар, Мамадыш районы, Қазан.
Казан телевидение студиясы бейік жиңінің 25 еллығын бедлеу өткен күннәрі. Татарстаныбызның күншығыш районнары бойлап, өз хабаршыбыз Фуат Гайсин суғышлы геройлары деп есімленген топшыру ұйыштырып жіберген болған. Студияда Советлар Союзы герои Газинур Ғафиятулинның йоқташлары хамоның улы келген болған. Әлігі тарихи кадр ізлерінен біз бүгін бүгілмеге келдік. Советлар Союзы герои дұшман амбразурысын өз көкірегі білен қоплаған Газинур Ғафиятулинны бек яхшы білебіз. Абдрахман Абсалямовның Газинур романын оқымаушылары бек сиректір. Береде оның есіміндегі урам да бар, хәм хайкәлі да бар. Газинур Ғафиятулин 1913 елының 13 ғынварында Лилинагурск районының суғышлы ауылында туған. Бек яшли әнесімнен етім қала. 1930 елда әтесі бағаларын ертіп Бүгілме районы суғышлы ауылына келіп орнаша. Газинур кішкенеден қызмет яратушен болып өсе. 1944 елда Псков өлкесінде батырларша халяк бола. Оңа ни бары 31 еш болған. Әті кеткестін, бір атына тұрғастын, мен дүнияға тұрдым. Шыңа көрі әті менің үшін ұйдағына. Әті тұрында шоярны, шоғы, бір вақытында көңілін түсірмәді, кішіген ашарлық ясамады, бүтін неге үшіліген үшілері кішісіне еді. Ғазинур Ғафиятулиннің бірден-бір исен қолған ұлы Әнвер оға әтесі тұрындағы істеліклеріні көңілінде әне шулай қадірләп сақлай. Соғыс біткен күнде мен бақшыда салам жиядырым әнелер үлі. Ат, бір атлық шы жауап келе бұл айттырып құлларын. Келіп жетуі ақ шықырды. Соғыс біткен әбілер әнелер тоқтап қалдылар. Ақырып жылайлар, мен тұрап тұр жылайды. Әтемнің соғышқа кеткенін білмейм, қайтқанын білем, қоршы алдым. Бек қызық болды, мен аны танымадым. Оларға менің шошы селәуім дұға болып барсын ораза вақытларында. Газинур Ғафиятулиннің тыл қалған хатыны Ғилмури апа Шүкір бүгінгі күнде исән. Ул езде бір яшында, өз аяқларында ере есілеше, бүгінгі сюжетіміздің әлбетте безәгі. Бұл матур күнде оның білен аралашмасақ мұғайын тапшыруымыз тулы болмас еді. Ғилмури әбі тумышы білен Лилинагорск районы Шүгір ауылынан. Ол да әті енесі білен Бүгілме районы Суғышлы ауылына көшініп келе. Ғазинур білен шунда танышалар. 1934 елда үйленішелер Ғилмури апаға 16 яшыда толмаған бола. Бір-бір артлы екі балалары туа, Ғилмури әбі фермада шілей, колхозда іпі пішіре, ерін фронтқа алып кеткен күнні бүгінгідей хатырлы. Бүтін халықны жедалар шешме башын шешме андайынды. Бүтіні біздің жедалар. Біз жедалығызда елейбіз енді. Менің бір бала құлымда, бірсін енді етіргеді елім, бір сұқыр соғымда енді. Елім, бойы бар айкем, әйтем, зиян еттің мекен, немедің күшіге үшін түсті мекен. Сонда әтті, екші әтті енді. Олар соғышқа кетті бетті, соғышы оңнатты енді бізге. Бұты не білмейді, көмелесің. Ғазинур абы тұрындағы істеліклері біленді ортақлашты. Сіберлік кебек сіберті көлейді, бізіме моторы емең ау. Мені моторы. Қуанам мен де қуанам, әлім әйтем, елге дам болды деймін. Аллаға шүкір. Шул Аллаға шүкір деп ешей мен де қызым. Өзі де шоян тілі, сілешірге бек ярата, қатірі де әйбет. Өзінің іш боласы істіне тоғын бірнеше етін боланы да өз қонат астына сыйдырған. Олны-олны білмей ішіләген, көп мұ ауырлықлар кешіріп, ұршық қадыргіне бұйлы қотын сынмаған, сығылмаған. Бек шоян ол, бізіне әгіл шоярдып тұра. Үреді бізіне әлі еші көп болса да, бізде еші түгіл, ол бізге қомырлар нешек басырға. Дүріс басымызсыз бұлай етігіз, шек-шекілеріні міне бұлай пішірігіз деп үретіп тұра бізіне. Үғытли, матур сөзлер әйті бізге, ішкез атып қола, дұғалар ұқы, ішігіз оң болсын. Амин деп, ұраза тұтарға да тілегі бар еді, енді қазір еші көп болғаш, дару да көп қалы күндіз. Біз қазір Бүгілме районының суғышлы ауылында. Береде Ғазинур Ғафиятулиннің әтиенесі ешеген, әуіннан соң Ғилминур апа білен олар бірге ғымыр кешіргенлер. Шушы негізде бүгін музей ішілей. Әйінде біздің сұжатыбызға сәбәпші болған әлігі тарихи кадырны. Біз татарлар тапшыруынан бір істәлі кетіп әлігі музейға тапшырға болдық.
Гайзинур Гафиатуллин музей ерты 1963 елда ашылған, ә 1970 елда Қазан телевизине студиясында түшкен икенші бір фото сурет бірде сақлана икен. Мне во стендларда инде газенорнинг инг якан хатирелер сакланган стендибейтер эйтсекте вола. Онун симиясы, онун баалар турунда жиелган маглумат биздин шушу ик стендка жиелган инде. Бүгүн мен художниклар шушу музей шушу яңа бина ачылган вакытны ясаган картиналарын бизге бөлөк эттилер. Шушу алар өзлөрүн бу нелерин сүрөтлөрүн ясаганнар биздин Габдрахман Абсалямовдун китабы боюнча, Газинур китабы боюнча. Шушу музейни ачкан күнү Гилмирой апай киргеч мында шушу сүрөт янына келди да карады да. Қорағыз әлі, менім яратқан көлмегімді де ясап қойғаннар бейт деп, әйткен сөзлері мұна істе қолды. Сөз оңайынан әлігі негіз Ғабдрахман Әпсәләмовның үзлерін де сақылай. Өзінің Ғазинур романын языралдынан язушы Суғышлы ауылына келіп, 2 ой шушы ертта яшаған екен. Ауыл қолқы білен оралашқан, китабы үшін материал топлаған. Гилмир апайның сөзі бойынша, олар енді бик ярлы тұрғаннар, мұндай байлық болмаған енді оларда. Бүтін ауыл халқы білен біргелеп топлаған экспонатларыны көз қорасыдай сақлайлар. Ауыл герои, ил герои Ғазинур Ғафиатуллинның батырлығы білен ғырурланалар. Лейсін Хажиева, Татарлар, Бүгілме района. Яңғыра жыр, ғазиз илім үшін, рәхмәт ватан. Жиндің, талпындың, яңғыра жер ғырурлығы болып, батырлығы болып, халқымның. Еллар бір-бір артылы өте, ватан соғышы біткенге 74 ел. Әмі соғыш қатирелері, дұшманға көкірек кейіріп қаршы тұрған қахарманнар бір қайшан ұнытылмаз. Бүгін оларның батыр ғымыр еллары тұрында істәлік соқлана. Бүгін біз Яшылызан шәһәрі тарихи-мәдени мирас музейінде 2010 елның май айында биредә Бүйік Ватан соғышына бағышланған зал ашыла. Мындағы һәр экспонат Татарстан халқының бүйік жеңуге керткән өлешен чагылдыра. Шын документлар, хатлар, соғышта қатнашушыларының шәхси әйберләре, немец трофейі, солдатларының хәрби атрибутикасы, күн көріш техникасы, хәттер китабы, бұлар барысы да қадірләп сақлана. Суғыш қырыннан әйләніп қайтмаған, өзләрін ватанға қызмет етуге бағышлаған бабаларыбызның яқты істәлігіне бағышлайбыз. Не үшін біз нәқ шушы музейді? Шынки мұнда 5 татар герои һәм аларның тұрмышы турында язмалар сақлана. Ә біз олар өрнегіндә тәрбиеленген буын. Хожиев Вәли Хожи Әхмәт улым 1925 елның 9 июлендә Соба районында туа. Ул 1126 полкның 334 Витебск ордены, 1 Прибалтика фронтының 43 армия Суворов дивизиясы укшысы, Кызыл армеец. Белоруссияны азат итүдә катнаша. Кызыл армеец Вәли Хожиев дошманның амбразурына якынлаша һәм аның 2 пулеметын юк итә. Полкка киртәләрне узу һәм плацдармга күчү мөмкинлеген тудыра. К сожалению, во время вот форсирования два товарища его погибли, которые вместе с ними переплавлялись через реку. Ну вот он остался один. И в 44 году ему было всего 19 лет. Он уже стал героем Советского Союза. Потом он вернулся, работал у нас в Зеленодольске. Вәли Хожи Әхмәт улы Хожиев 1996 елның май айында вафат була. Геройларыбызны искә алу мөһим. Дәвам итәбез. 19-нче айрым моторизацияләнгән Пантон Купер батальоны бүлеген җитәкләүче Сафин Нәкыйп Сәйфулла улы 1921 елның 15 мартында Арша районының Миржәм авылында туа. 1940 елда Нәкыйп Сафин эшче крестьян Кызыл армиясендә хезмәт итәргә алына. Бөек Ватан сугышы башлангач фронтка китә. Днепрның көнбатыш ярындағы плацдармға бик күп совет соғышчыларын һәм командирларын күшерергә ярдәм итә. Аннары танк һәм артиллерияны паромда күшерер өчен көч куя. И под этим вот атакой он сделал вот эти 18 рейсов. И за это получил звание Герой Советского Союза. Тоже у нас татарстанец Варский, названный в честь него улица. Но потом он тоже жил у нас в Зеленодольске, работал в Зеленодольске. Советлар Союзы герои Нәкыйп Сафин 1987 елда вафат була. Бүген без олар булдырган тыныш тормышта яшибез.
1941 жылының 1 августында Яшыл Үзән шәһәренең 1 һәм 2 санлы мәктәп биналары хәрби госпиталь итеп билгеләнә. Яраланганнарга палаталар, операция һәм бәйләү бүлеге булдырыла. Госпиталь рассчитан был на 400 коек и работал 14 врачей с медсестрами. Круглосуточно, не высыпаясь, очень сильно уставая, лечили раненых бойцов. Музейда тупланган һәр экспонат ашы суғыш хатирәләрен сеңдергән, яш буында мәңгелек із қалдырған тарихны белә һәм саклый. Жерші қышлар, матур сайра, шатлық алып келді жерге. Бүкін мәңгелер зарығып күткен, бүйек жиңу келді елге. Ватанны сақлаушылар батырлығы үлімсіз. Динара Хабибуллина, Татарлар, Яшыл Үзән шәһәре. Рәхмәт сізге батыр ветераннар, соқлап қолған үшін елебіз. Мәңгілік дон сізге қоғарманнар. Тыныш болсын жир һәм күгі біз.